Сәлем, сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Алтынай Ақыл қызы каналындасыздар. Бүгін ерекше контент болайын деп тұр, өйткені біздің Раянаның туған күні. Иә, Ракантайдың туған күні, 5 жасқа толып жатыр, менің екінші қызым. Қыздар садикте, сол балалармен бірге тойлайтын болады. Мына жерде, міне, осындай кекспен араласқан шоколад алдық, сок алдық, каждый ына торт алдық. Осылай қазір садигіне апарып тастайтын боламын. Сосын кешкі 6-дан кейін, үйге келгеннен кейін өзіміз тойлайтын боламыз, иә, өзіміздің сыйлықтарымызды береміз, иә. Подарка ларымызды береміз. Иә, бізбен бірге болыңыздар. Балаларға мынандай шар үріп алдық каждый ына. Ал садикке келіп қалдым, балаларға шар алдым. Қараңыздар, шарым, тортыммен келе жатырмын. Садикке жетіп қалдым балалардың қуанышы үшін. Ал, достар, балалардың заттарын апарып келдім. Мына жерде тұздық, қараңдар, бешбармақ жасап жатырмын. Тұздығы қазір қайнатам. Садикке барып келдім, қыздардың, Раянамның затын апарып, шарикпен күшті болды ше. Ортадан шарик алып алдым 20 балаға. Қараңыздар, достар, шарлардың бәрін үрдім де, осылай осылай іліп қоя салдым. Ана жерге перде ілемін ба деп ойлағанмын ғой. Қазір просто қолдарына ұстатамын да. Раянаның туған күні, иә. Қызым, жум жум жум. А, Ракантайдың туған күні. Аша бер. Мама! Туған күніңмен! Шоколад. София, мә де. Ей, сыйлығымды кезек кезек әкеле жатырмын. Ашамыз. Міне, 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 Дарья, киндер сюрприз. Рахмет. Иә. Ал Раянаның туған күніне сыйлық. Курами. Сосын кел, Сапия. Сапияға доктор, доктор. Раянаға доктор набор. Доктор боласыңдар. Курамиді аласың ба сен? Сосын мынандай кішкентай мынандай тиын салатын әпердім. Айнаранікі бар, иә, өзі алып алды. Иә. Сен осы розовый ды аласың ба? Иә, розовый, розовый, міне. Мына, кел, мына дейінші, кел. Туған күнің құтты болсын, жаным. Аша бер, аша бер. Рахмет. Құтты болсын. Нет. Күшті ма, ұнады ма? Ракантайға осындай үйшік алдық, Куромидің үйі. Сосын мынандай докторский набор. Ойбай, доктор болып ойнайтын болдық қой, иә. Сосын мынандай кошелек. Сапиконка да, жібер, жібер, жаным. Мынандай докторский. Иә, иә, қазір ашамыз. Сапия, сен тіс дәрігерсің, тіс дәрігерсің, міне, тіс емдейсің, иә? Жаным, докторский набор, бәрі киндер сюрприз жеп кетті. Қазір ашасыңдар, не ойыншық шығады екен мынаның ішінен? Вау, қазір құрастырамыз, иә? Қазір құрастырамыз. Опай, қыз шықты, мынандай қыз. Айнара, сенде қандай шығады екен? Раяна, сенде қандай шығады екен? Көрші. Ойыншықтарың. Сапикода мынандай. Аладдин ба? Қандай еді? Әдемі красавица қыз шықты. Мен мынаны жастырып қойдым. Рак Айнарада, Айнаранікі мынандай қыз шықты. Вау, сары қыз. Сенікі қандай қыз шықты? Аппақ қыз. Ойбай, мынау шашы ғой. Иә, шашы, міне. А, кән. О, әдемі. Жасап тұрыңыз. О, осындай қыз шықты. Кән, маған қарапшы. Қызыңды. Күшті. Қыз. Иә, құрастырасың, иә, тағы да. Тағы да Күшті. көрсетсем. Қараңыздар, достар. Докторский набор. Мә, доктор укол салайын деп тұр ғой бізге. Раяна мен София. Мына қараңыздар, үйшігі. Мама, аяқтары. А, мынаны қарашы, тістер. Вау, тіс. Щетка мынандайлармен. Сәпи. Раян, Раянанікі қараңыздар, сап-сары. О, доктор ана. Вау. Күшті. Дәрісі бар екен. Ой, мына доктор дай сұлу. Сұлу доктор дай сұлу. Изя, мен емдеп жатсың ба? А, мен емдеп жатыр. Күшті емдеп жатыр. Дұрыс па екен бәрі? Күшті ме екен? Жаным, түрінен, түрінен. Жаным, жаным. О, қайнады ма? Ет сап алайын, иә, сосын ойнаймыз, жарай ма? Қамыр сап алайын. Қамыр сап алайын. Мына жақта уже сорпам қайнап жатыр. Қазір кішкене қайнасын. Сонымен қамыр салып алып жеп аламыз. Сосын ойнаймыз, жарай ма, қызым? Доктор апай. Сабаққа 5 сал, өсе бер, ауырма. 5 сабақтан 5. Уа, шәріннан, шәріннан. Шкафты ашып өзі көйлекті киіп алыпты. Сәлем, достар. Сәлем. Біз тамағымызды жеп алдық. Мына кішігірім қамыр жедік, иә. Тортымызды жеп алдық. Енді жинастырады. Сендер ойнаңдар ойыншықтарымен, иә? Қазір барам, көрсетеміз ойыншықтарды. Мынандайымыз бар. Аха. Мынандай бар. Аха, тыңдайтыны, Мынандай иә? Маска бар. Мынандай Тағы көрсетші спирт маскаңы, бар. Очкиңді. Спирт. А, температура тексереді, иә? Иә. Сондай бар. Мынандай очки бар. Вау. Ал мынандай қолға жасайтын нәрсе бар. Мынандай Тексеретін. Укол бар. Укол. Қандай, достар? Мынандай дәрігер бар. Ойбай, мына шын дәрі сияқты ғой, иә? Мынандай жасайтын нәрсе бар. Температура өлшейді, иә, бәрі градусниктер. Мынандай бар. Мынандай Таразы, мынандай бар. Өлшейтіндер, микроскоп. Мына қараңдар микроскопты, достар, микроскопты. Иә, көреді сол жерде. Көресіз ба? Иә, иә. Бұл жерде чемодан. Ух, дәрі шықты. Дәрі жазып бересің, иә, ауырып жатса. Күшті екен ғой. Мынандай бар. Мынандай тарелкасы бар екен, не бар бұл жерде? Мынандай қайшыдар. Қайшылары, мәссаған. Тыстан кесетін. Мынандай қасық бар, дәрін алатын. Күшті екен ғой. Кәні, маскаңды, очкиіңді киіп көрсетші. Айнараны тексерші сөйтіп құлағыңа. Айнара келді. Ойбай, тексер. Қайттан жасап алайын. Ойбай, доктор келіп қалды ғой, доктор. Айнара кел. Доктор тексерші. Тексерші. Ал, доктор келді. Айнараны тексереді. Ойбай. Тексереді. Ойбай, очки түсіп кетті ғой доктор апайдың. Ох, мәссаған, Раяна доктор. Өскенде доктор боласың ба, Раяна? Алып тұрмын мен. Қалай, жақсы ма екен, Раяна? Раяна апай. Раяна Сапарғалиқызы. Жақсы ма екен, Айнара? Иә. София доктор да келді, әні көмекшісі, иә? Осындай ойындар екен, иә? Запеканка қандай? Вау, розовый. Запеканка, ана түсі. Ха, басыла басыла ма? Берші көрейінші. Зумдап щеткаңды. Мына қараңыздар, достар, зумдап щеткасын. Пук. Ой. Пук. Щеткасынан. Тіс дәрігері екен ғой, София. Стоматолог ана. Тісіңді жуасың дейді. Мына мен тексер. Мынаны бүйтіп бүйтесің. Аш аузыңды. Деп деп көреміз. А, көрдік, көрдік. Сосын, мына мен құлағыңа тексер енді. Құлағыңмен тексер. Құлағыңа тексерсей. Жақсы ма, жақсы емес па? Дейін өкпесін тексересің. Жақында. Тыңда, өкпесін. Мына жерін өкпесін тыңда. О, дұрыс па екен? София доктор. София. Менде жоқ. Укол жоқ па сенде? Укол бар еді ғой сенде? Жоқ па? Мына қараңыздар, достар, тіс дәрігері. Бұндай сарғаюға болмайды, ақ болу керек, иә? Аха. Саған укол бере тұрамын дейді ма? Укол саласың ба? Ойбай, ойбай. Ойбай, София доктор укол салып тастады ғой Айнараға. Мә, мына ашу жаман ғой мына доктор. Қатты сала ма уколды? Ауырта ма екен? Ойбай, тексере береді екен ана доктор, иә. Жоқ, уколды қатты. Бәрі жақсы ма екен, София доктор? Жақсы болса болды. Раянаның екінші подарок сыйлығымыз мынандай болды, иә? Қараңыздар, достар. Достар, үйшік. Қазір. Мына ішін қараңыздар. Мына ішін, мына ауласын істеуге болады. Мына қараңыздар. Куромидің орындығы, айнасы, шкафы. Куроми, мынандай кішкентай қыздары бар. Осылар Мелоди бар екен. Күшті. Есігін ашшы, есігін. Құлай болды. Ойбай, мынандай музыкальный екен ғой. Күшті, балконында тұр. Болды, өзі өше ма? Күшті екен, иә, мына Сандық жағында. Бар. Сандығы бар, ашылады екен. Балконда мына бір қыз отыр. Терезелер күшті екен, есігі ашылады. Маған неткен үй мынау, двухэтажный, а? Енді досым. О, келдің ба? Иә. Үйлерін қараңыздар. Не, отырайық, Таң кел. атпасынан қайда ойнап отыр ғой. Міне, мынандай орындығы бар екен. Ойбай. Свеча, торт па мынау? Иә. Ойбай, не деген торт? Ана қыздармен милый. Мына ішінде күшті нәрсе бар. Үй құрастырып қойыпты, төсегі бар екен. Ішінде Ұйықтап жатыр ма? Мама, қазір көрсетемін ба сізге? Қатты ашпай ақ қой, осы жерден көре беремін. Мына терезесінен көремін. Терезесін ашамыз. Қазір. Вау, кәне, аша. Терезесі ашылды. Ішінде, міне, тарақ, айна тарағы бар. Төсегі, мәссаған, күшті. Мына терезесінен көрейікші, не бар. Бұл терезесі ашылмайды. Қараңыздар, бөлек шығады Екен. Қазір. Жеп отыр. Ей, маған жетіп жатыр мынау, мен бойы жетпей жатыр. Осымен біздің влогымыз аяқталды. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.